қайырымдылық жәрменкесінде жиналған 2 миллион 520 мың теңге сау болып қалған 3 бүлдіршіннің ата-анасына берілді. Елордада өткен ерекше шараны тәулік бойы жаңалық тарататын 24 кезет арнасының ұжымы мен мейірімділік жасатты еріктілер қозғалысы және өнер жұлдыздары бірлесіп ұйымдастырған болатын. Тақырыпты мүмкіндігі шектеулі болса да өмір сүруге деген құштарлықтары басым бүлдіршіндерінің қуанышымен ортақтасып қайтқан тілшіміз сабақтайды. Еріктілер мен 24 кезет арнасының журналистері алдымен Елема мен Нариман есімді егіздердің отбасында болды. Туысынан ауыр дертке шалдыққан бүлдіршіндердің ата-анасына қайырымдылық жәрмеңкесіне түскен 1 миллион 680 мың теңге қолма-қол табысталды. Жағдай сұрап, қол ұшын соза келген ізгі ниетті жандарға деген алғысын қос бүлдіршін жәутеңдеген көз жанарымен ғана жеткізді. Туа бітті төсекке таңылған егіздер сөйлейді алмайды. Күн санап өсіп келе жатқан балалар үзбей ем қабылдауға жет. Дегенмен барлығына сол баяғы қарыш тапшылығы қол байлау. Қандай қиын жағдай болса да, ұлдарын аяқтан тұрғызып, ел қатарына қоссам деген әке үміті ғана үзілген емес. Бәрі түсінеді, бәрі айтқаны, телевизор қарайды, бәрі біз қалай айтқаны, бірінші мына Елеман, біздің команда хоккей барыс, соған болеттейміз. Түсінеді бәрі. Врачтар айтады, болады, конечно, болады. Күнді ем алсан, жақсы болады. Мейірімділік сыйлат еріктілер қозғалысы жыл басынан бері осымен 11-ші рет қайырымдылық шарасын өткізді. Олар көмекке мұқтаж 9 бүлдіршінге қаржылай қолдау көрсетіп, қуаныш сыйлады. Ал осы шараның басы қасында болған арнамыздың журналистері мұндай әрекет кез келген адамды мейірімді болуға шақырады дейді. Бұл өмірде тек өзіміздің мәселелерімізге қарамастан, өмірге осындай жағдаймен толған балдарға көмек көрсетіп, қазақ болып бірлігімізді көрсетсек, мұндай балаларға кішкентай ғана болса да үлесімізді, көмегімізді көрсетсек, мейірімділік бар деп ойлауға болады. Ал 9 жасар Сабинаның анасына еріктілер жәрмеңкеден 840 мың теңге жинап берді. Гүлшат Жамақаева қызының аяқтан тұрып кететініне сенімді. Жан жомарт жандардың қолдауымен бауыр еті баласын емдетуге мүмкіндік алған қамкөңіл ана ел жұртқа алғыстан басқа айтарымы жоқ дейді. Көп көмек қой бізге. Аз емес қой, мынаның өзі аз емес, мен ыржамын вообще. Мұндайға мен бірінші рет түсіп тұрмын да өзім. Енді ыржашылығым жетсіз, баламыздың жүріп елге қосылғанын қалаймын да. Рахмет сіздерге көп. Қайырымдылық жасасаң қайырын өзің көресің дейді қазақта. Демек, әрбір істің қайтарымы болады. Шарапаты мол шарадан шет қалмай, жұрт болып біріккенде ғана елдігімізді көрсете аламыз дейді жастар. Қанат Жүнісбеков, Жандос Битабаров, Айтжан Отызбаев, Астана.